Қазақтың дүлділ ақыны Ілияс Жансүгіровтің туып өскен ауылында ескерткіш ашылды. Биыл қазақ әдебиеті құлагерінің 125 жылдығы еліміздің әр өңірінде кеңінен тойланып жатыр. Жетісу жеріндегі торқалы тойда ғылыми тәжірибелік конференция өтіп, ақынның 20 томдық шығармалар жинағы жарық көрді. Онда Ілияс Жансүгіровтің көзі тірісінде басылмаған поэмалары да енген. Ал дүбірлі тойда Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың атынан арнайы картина да табыс етілді. Ат шаптырып ас берілген ұлан асыр тойда болып қайтқан тілшіміз Арнат Дүйсен толығырақтар қатысын. Жауқар жырлары ел жадында мәңгі сақталған қазақтың үш бәйтерегінің бірі Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдығы Алматы облысы қасиетті Ақсау топырағынан бастау алды. Көзі тірісінде қазақ руханияты мен қоғамына өлшеусіз үлес қосқан ақынның туған ауылында ескерткіш ашылды. Екі жыл бойы дайындалған гранит тасты шайырдың ауылдасы өз қаражатына орнатқан. Енді бұл мақтанатын ештеңке емес. Бұл өзіміз отбасымыздан халқыма, еліме, жеріме, туған жеріме кіндігім қан тамған ауданыма деп бабамыздың басына осылай үлкен ескерткіш қойды. Бұл игі іс рухани жаңғыру бағдарламасының туған жерге туың тік аясында ұйымдастырылған. Бұдан әрі той Жансүгіров кентіндегі орталық стадионда театрландырған шарамен жалғасты. Онда құлагер поэмасы сахналанды. Елім, қазақтың әні мен күйін, қасиетті өнерін құрметтеген ел менің елім. Торқалы той Талдықорған қаласындағы ғылыми тәжірибелік конференциямен жалғасты. 44 жас ғұмыр кешкен ақын 40-тан астам кітап жазған. Алқалы жиын басталмас бұрын қазақ әдебиетінің барлық саласына қалам тербеген Тау тұлғаның 20 томдық жинағының тұсаукесері өтті. Онда жыр құлагерінің көпшілік біле бермейтін шығармалар енген. 20 томның ішінде бізге ең бірінші кезекте енгізіп отырғанымыз Ілияс Жансүгіровтің өз басында жарияланбаған, шықпаған өлеңдері, Ілияс Жансүгіровтің поэмалары. Жарияланмаған, сонан кейін мынау әдеби айналымға түспеген поэмалары. Біз 12 поэма деп жүрсек, 19 поэмасы бар екен. Мерейтой аясында өткізген республикалық жазба ақындар мүшәйрасының қорытындысы жарияланып, жеңімпаздар марапатталды. Жыр бәйгесінің бас жүлдесі ақын Байбота Қошым Ноғайға берілсе, бірінші орын арқалы ақын Серік Ақсұңқар иеленді. Ал дүбірлі тойда Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың құттықтау телеграммасы оқылып, арнайы дайындалған картина тарту етілді. Алқалы басқосуға жиналған көпшілік ақының қазақ әдебиетіне сіңірген еселі еңбегіне тоқталды. Ұлт перзенті көзі тірісінде жазушылар одағының негізін қалап тұңғыш төрағасы болған. Алматы облысы және халықтар ассамблеясы қолдауымен ақынның құнды мұралары жинақтауға арналған Ілияс ізімен халықаралық танымдық экспедиция құрылған болатын. Олар жартайға жуық Мәскеу мен Санкт-Петербург қалаларында болып, Ілияс Жансүгіровтің шығармаларын жинақтады. Жұмыс істеу барысында біз Лекеңнің кезінде шыққан мына біздің қазақ жерінде жоқ әдейі өртеліп жіберді ғой сол кезде. Сол 30 шақты кітабын таптық. 30 шақты кітабы, оннан асасы мүлде жоқ кітаптар. Бізде жоқ. Қалғандары енді аздап-аздап болса да бар. Соның барлығы Ресейдің сирек қорынан табылды. Экспедиция барысында қолға түскен баға жетпес құнды дүниелер алдағы уақытта бөлек кітап болып жарыққа шықпақ. Қазіргі таңда ақынның төте жазумен басылған шығармалары қайта теріліп жатыр. Ілияс ақынның тойында шаппағанда қашан шабам? Жыр құлагері Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдық торқалы тойы осындай қазақтың ұлттық ойыны көкпармен жалғасып жатыр. Мұнда Алматы облысы, Талдықорған, Ақсай, Сарқан сынды 8 команда бақ сынасуда, ал дәл қазір шешуші сында Алматы облысы мен жергілікті Ақсай ауданының палуандары кім мықтыны анықтайды. Ілияс Жансүгіровтің тойы мұнымен бітпейді. Ай соңында Түркияның Анкара қаласында үш бәйтерекке арналған конференция өтсе, Алматы, Ақтау, Қарағанды қалаларында да ақынның 125 жылдығы тойланады. Арнат Дүйсен, Ескендір Тоқсбаев, Алматы телеарнасы, Алматы облысынан.